Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеяның 79-ші сессиясы аясында болашақ саммиті өтіп жатыр. Екі күнге созылатын жиында әлем елдерінің өкілдері қазіргі болып жатқан саяси қақтығыстар мен экономикалық дағдарыстарға қатысты сұрақтарды ортаға салды. Сондай-ақ, әлемдік ахуалды жақсарту және болашақты қамтамасыз ету жолында жаңа құжаттар қабылданады. Нью-Йоркте бастау алған болашақ саммитіне әлемнің әр түкпірінен 150-ден аса мемлекет қатысты. Ауқымды жиында тұрақты даму және қаржыландыру, бейбітшілік пен қауіпсіздік, цифрлық болашақ, жастар мен болашақ ұрпақ, сондай-ақ жаһандық басқару мәселелері талқыланды. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антониу Гутерриш 21-ші ғасырдағы мәселелермен күресу үшін заман талабына сай шешімдер қажет деді. Бас қосуда Ресей тарапының қарсылығына қарамастан болашақ үшін бат қабылданды. Маңызды құжатты Германия өз басшылығына алып, жыл басынан бері әзірленген. Оған биылға мүше 143 мемлекет қолдау білдірді. 7 ел қарсы дауыс беріп, тағы 15 мемлекет қалыс қалды. Шара екі бағытқа басымдық берген. Бірі жаһандық цифрлық келісім болса, екіншісі болашақ ұрпаққа арналған декларация. Маңызды құжаттардан бөлек, жиынға келгендер көкейтесті мәселелерін де бөлісті. Олар қайта ядролық қауіп, қатермен өмір сүруге болмайтынын алға тартып, Еуропа мен таяу шығыстағы қақтығыстарды тоқтатуға шақырды.